Армысыздар, сіздермен бірге диаспорас. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы біздің бағдарламада. Тастанды нәресе. Қарағанды қаласының тұрғындары үйдің кіреберісінен жаңа туған сәби тауып алды. Қарқаралыда өрттен 4 бала қаза тапты. Қауіпті фастфуд. Маңғыстау облысында ондаған адам уланды. Қарағанды облысында қайғылы оқиға. Бір отбасының бірден 4 баласы көз жұмды. Белгілі болғандай ата-анасы қонаққа кеткенде үйде өрт шыққан. Балалардың ең үлкені 5 жасқа да толмаған екен. Жергілікті атқарушы органдар мен тұрғындар зардап шеккен отбасыға қажетті көмек көрсетуде. Төтенше жағдайлар департаменті өртке қатысты қылмыстық іс қозғады. Оқиғаның себептері мен мән-жайы анықталып жатыр. Қарағандылық құтқарушылар қайғылы оқиғаның алдын алды. Өрт сөндірушілер жанар жағармай құю бекетінен 66 баллон шығарып, жанармай багының жарылуының алдын алды. Небәрі жарты сағаттың ішінде өрт сөндірушілер өрт ошағын анықтап, толық сөндірді. Зардап шеккендер жоқ. Сыйымдылығы 6 текше метрді құрайтын осында 2 баллон. Өрт сөндіру қызметі келгенше біреуі жарылды, шамамен 700 метрге ұшты. Екіншісі міне осында. Жалпы өрт 50 шаршы метр жанар жағармай құю бекетінде болды. Алматы-Өскемен тас жолында болған жол апатынан 2 адам қаза тапты. Toyota Camry көлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмай қалған. Салдарынан көлік аударылып, жолаушы мен көлік иесі оқиға орнында көз жұмды. Тағы 2 жолаушы түрлі жарақаттармен облыстық ауруханаға жеткізілді. Сіздерден сұрайтынымыз, жылдамдықты асырмай, жол ережесін қатаң сақтауларыңызды сұраймыз. Қарағанды облысында өңірге белгілі кәсіпкер жол апатынан қайтыс болды. Петр Васильченконың автокөлігі газельмен соқтығысқан. Көлікте кәсіпкердің әйелі болған екен. Ол қазір ауруханада жатыр. Васильченконың жеке меншігінде нан зауыты бар екені хабарланды. Қоғамдық көлікте жүру де қауіпсіз деп те айту қиын. Әсіресе елордада қарбалас уақытында автобусқа міну бөлек әңгіме. Мәселен, Астанада әйел адам жүріп бара жатқан автобустан құлап кеткен. Салонның есігі кенет ашылып, жолаушы ұсталатын жер таппай асфальтқа құлаған. Оқиғаның видеосы әлеуметтік желіде тарап кетті. Көлік компаниясының баспасөз қызметінің хабарлауынша, оқиға 25 қаңтар нөмірі 20 автобуста болған. Болған жайға қарамастан сапарын жалғастырған жүргізуші жазаға тартылды. Сондай-ақ ол жәбірленушінің еміне өтемақы төлеген. Елімізде кезекті есірткі арнасына тосқауыл қойылды. Қылмыстық топ Жамбылдан Алматыға марихуана мен наша тасымалдаған. Операция барысында құқық қорғау органдары бір уақытта бүкіл топ мүшелерін ұйымдастырушыдан бастап сатушыларға дейін ұстады. Ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелерінен 55 килограмм есірткі тәркіленді. Тінту барысында целлофан пакеттерге салынған 40 килограмм марихуана мен 15 килограмм гашиш және күдіктілердің қылмыстық бизнеске қатысы бар екенін растайтын ұялы телефондар табылып тәркіленді. Күдіктілер ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жалғасуда. Өзге ақпарат тергеу мүддесінде жариялануға жатпайды. Қостанай облысында да қылмыскерді іздеу амалдары жүргізілді. Алайда полицейлер күдіктінің нақты не істегенін айтпады. Құқық бұзушылық тобылда болғаны ғана белгілі. Қылмыскерді табу үшін облыста ұстау жоспары жарияланды. Салдарынан ондаған көлік қалаға кіреберіс жерде кептелісте тұрып қалды. Тәртіп сақшылары әр көлікті тоқтатып, тінту жасады. Қарағандыдағы көпқабатты үйлердің бірінде тұрғындар тастанды бала тауып алған. Жаңа туған сәби үйдің кіреберісінде жатқан екен. Ол жедел жәрдем дәрігерлеріне тапсырылды. Ал полицейлер мән-жайды анықтап, сәбидің анасына іздеу салды. Аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Маңғыстау облысында фастфуд жеп 36 адам уланып ауруханаға түсті. Олардың арасында балалар мен жүкті әйелі бар. Зардап шеккендердің барлығы Бейнеу ауылындағы дәмханадан тамақ ішкен болып шықты. Аталған факті бойынша облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті тексеру жүргізіп жатыр. Осымен жаңалықтар легі тамам. Сақ болыңыздар. Заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.